Қайырлы таң, эфирде жаңа күн таңғы ақпараттық танымдық бағдарламасы. Және де бүгінгі студиямыздың қонағы композитор Бейбіт Дәлденбай. Бейбіт Дәлденбай, композитор, Қазақстан композиторлар одағының басқарма мүшесі, Мұқағали журналының музыкалық редакторы. Бейбіт аға, студиямызға қош келдіңіз, қайырлы таң дейміз. Қайырлы таң аға. Жақында 60 жасқа толу мерейтойыңыз екен. Құттықтаймыз. Дайындық қалай, қандай жоспарлар құрып жатырсыз? Жоспар дегенін өнер адам болғаннан кейін, 60-қа келді дегеннен кейін, кішін өзім халық алдында, туған-туысқан достардың алдында осы кейін кезде жазған шығармаларымды көріп, насихаттап, таныстыру ғой. Осыдан 10 жыл бұрын ғана 50-ге келген сияқты едім. Сол кезде концерт жасаған едім. Ол кезде біз енді ән өзінше кәсіби композитор болғаннан кейін әр жанрда көрсету керек қой шығарма. Сол себептен былтыр 10 жыл бұрын симфониялық оркестр, ұлттық аспаптық оркестр, хорға арналған шығармаларым бәрін көрсетіп бір концерт қойған едім. Оның кейін Астанада қойған едім сол концерт. 2-2 бөлімнен тұрады. Бәрекелді. Қай уақытқа жоспарлап отырсыз? Концертіңізді қашан тамашалаймыз сол? 90 айында. Енді өзім консерваторияда сабақ берген байланысты концерттер істеген біраз жыл болды. Мына өзіміздің ректорымыздың рұқсаты бойынша, қолдау бойынша Жәнияуа Кированың. Бізде консерваторияда үлкен зал бар. Соған өзімнің кейінгі жазған шығармаларымды, бұрынғы жазған шығармаларымның ішіндегі кішкене таңдап алып, қысқалау, нұсқалау деген сияқтыларын алып, соған екі бөлімде тағы да концерт жасайын деп отырмын. Соған сол концертке мен ұлттық аспаптық оркестр жазған біраз шығармамды орындалады да, екінші бөлімде симфониялық оркестр орындайды. Онда біраз шығармалар және бір жаңа екі шығарма орындалуы мүмкін. Тек қана студенттердің ойнауымен ғана орындалады. Соған 90 айында, бірақ қай ай, қай күн екен белгісіз, Құдай қаласа, осыдыңда отырған халықтар кейін тағы да қосымша жария жасармыз. Келулерін өтінемін әрине. Ал енді шәкірттеріңіз жайлы бір ауыз айтып өтсеңіз. Енді өзім кейін кезде консерваторияда енді біраз шәкірттер дайындадым, дайындап та жатырмын. Құдай қаласа, әрі қарай жұмыс жасар беремін. Қазіргі кезде талантты жас кәсіби оқып жүрген балалар жақсы, Құдайға шүкір. Баршылық дейсіз. Баршылық, баршылық. Көңіліңіз толады, иә? Көңіл толады. Осы бір екі жылда былтыр ғана бір екі шәкіртін бітірді, өте жақсы деген бағамен. Осы кездегі Нұрадин Нұрасыл деген жас композитор, ол біздің Жұбанов мектебін бітірген, өте талантты. Ол үшінші курста оқып жүргеннің өзінде балет жазды. Балетті жазып, Астананың опера театрында балет қойылды. Бұрын үшінші курста жүріп, балет жазып, қойылу деген оңай емес. Бәрекелді. Ол сондай талант, өзінің кітабы да шықты. Ал Ходжабек Ілияс деген, Ілияс Ходжабек деген, ол да талант жігіт, ол да симфониялық оркестрге жазып, олар да өзіміз республиканың конкурстары болып, бәрі лауреат деген атақтар алып, енді тек қана алдынан жақсылық күтеміз енді, ары қарай үлкен шығармалар жазамыз. Тамаша, Бейбіт аға, әңгімемізді осы орайда тоқтата тұрып, біздің тілшілеріміз дайындаған бейнесюжеттен кейін жалғастыратын боламыз. Эфирде жаңа күн ақпараттық танымдық бағдарламасы. Және де студиямыздың қонағы композитор Бейбіт Дәлденбай. Алаға, бұлымды әңгімемізді ары қарай жалғастырып отырайық. Енді шәкірттеріңіз туралы айтып өттіңіз. Болашақта үміт күтетін жастар көп дедіңіз. Өзіңізге қатысты, мынау ақындар шығармаға келген кезде шабытсыз дейді. Сол шабыттарын көбінесе әйел затынан, сол кісілердің сұлулығынан тауып жатады. Сіз шабытыңызды қалай табасыз? Сізге шабыт қалай келеді аға? Шабыт деген табиет қарап көтерілуі мүмкін. Шабыт шығуы мүмкін. Бір концерттер тыңдасаң да, басқа біреудің шығармаларын тыңдасаң да шабыт көтерілуі мүмкін. Мынау шет жақтарға жүріп, басқа жақтар ел аралап жүріп, ол шабыт деген аяқ астынан келетін жағдай. Қазақтың ән күйлерін тыңдаған кезде өзінен өзің шабыттанасың. Соның арасынан бір шабыт пайда болып, жаңа туынды туу мүмкін. Шабыттың бір дәстүрі осы. Керемет. Бейбіт аға, осы күнге дейін жазған шығармаларыңыз қанша, жалпы санап көрдіңіз бе? Әннің өзінше бір бөлек көп есептелсе, мынау академиялық шығармалар дейді мысалы. Әр аспаптарға жазылған шығармалар өзінше бір бөлек. Симфониялық оркестрге жазылған өзінше бөлек. Ұлттық аспаптық оркестрге жазылған шығармалар өзінше бөлек. Және балет дейді, опера дейді, олар өзінше бөлек. Енді мысалы бір балетті алып көрейік. Екі балет жаздым. Махаббат періштесі деген балет, екіншісі ертөстік деген балет. Сонда айтайын, сол бір балеттің ішінде қанша номер бар есептеңіздер. Иә. 30 шақты дейді. Ал жаңа махаббат періштесі деген балеттің ішінде қарасаң, 3 бөлім
екі бөлімнің ішінде әр картинада екі актылы. Оның қаншама нөмір бар, оны есептеп көрейік. Ал енді қаншама 30-ға жақты фильм, спектакльдерге музыка жазсам, енді 30-ға жоқ, бірінен ол. Соның ішінде әр киноның ішінде көркем суретті фильм, мультфильмдерде де, драмалық спектакльдің өздерінде соның ішінде қанша музыкалар жатыр. Жеке шығармаларды алып қойғанда, оның барын есептеу отыруға енді қайда одан есептеген жаза берген жақсы деп ойлаймын. Тек қана ішінде жақсысы да бар, нашарлауы болады. Оны өзің іріктеп қана аласың. Әрқалай дейсіз ба? Әрқалай. Бәрекелді, дұрыс айтасыз. Жалпы енді біз өнер адамы, театрдың адамы болғаннан кейін, егер композитор мен жаңа режиссердің ойы бір жерден шығып жатса, музыка үйлесіп жақсы келіп жатса, бұл актерға да үлкен көмек. Сондықтан да сіздің де ойыңыз сол деп ойлаймын. Аға, енді жалпы осы өнерге келуіңізге не түрткі болды? Болмаса кім түрткі болды? Қалай келдіңіз өнерге? Бір мәдениет және тұрмыс деген журналды алып қарасам, сол кезде астына жазып қойып, Ахмет Жұбанов атындағы республикалық музыкалық мектеп ашылды. Ашылған 3-4 жыл болды. Соған ауыл-ауылдан балаларды шақырамыз, келсін, білдірсін өздері деп. Мен өзім соны көріп, әке-шешем айттым, осы мектепке барсам қалай болады деп. Музыкант болғым келді. Сөйтіп мектепке Құдайға шүкір 7-ші бастан әкеп, мені Ахмет Жұбанов атындағы республикалық әкелді. Содан бастап оқи бастадым. Кейін бітіргеннен кейін Ғазиз Ахметұлы Жұбановтың класына түсіп, консерваторияны сол композицияда бітірдім. Бәрекелді. Бейбіт аға, студиямызға келгеніңізге үлкен рахмет. Әрбір таңыңыз сәттілікке толы болсын. Ал енді көрермендерімізге айтар таңғы тілегіңіз болса, мархабат. Сіздерге сәтті жыл, сәтті күн тілегім келеді. Кішкентай балаларыммен көп жұмыс жасаймын, әндер жазамын. Балаларды қазірден бастап жақсылыққа тәрбиелеу керек деп ойлаймын. Музыкаға тәрбиелеңіздер. Музыканы білген адам, өнерге жүрген адамдар, ол әрқашан да жақсылық болады, тыныштық болады, болашағымыз жақсы болады. Сол сияқты барлықтарыңызға сәттілік тілеймін, аман сау болыңыздар. Бәрекелді, рахмет аға, алтын уақытыңызды бөліп бергеніңізге мыңда бір алғыс. Ал біз бағдарламамызды ары қарай жалғастырамыз.